1958 жылы 8 Наурыз күні Алматы қаласында алғашқы телевизиялық хабарлар жүре бастады. Бұл 60 жылдың ішінде ұлан ғайыр істер істелді. Елімізді, жерімізді дүниеге таратуда қазақ телевизиясына атқарған еңбек ұшан теңіз. Біздің тарихымыз осылай басталды. Шағын ғана телестудия болды. Оның көрсететін хабарлар тек Алматы қаласының төңірегінен асқан жоқ. Бірнеше жылдан кейін Қазақстан барлық облыстарда өзінің телевизиялық станцияларын ашты, телевизиялық орталықтарын ашып, сонда журналистер қызмет етті. Отандық тележурналистиканың алдында үлкен міндеттер тұр. 2-3 жылдың ішінде біз аналогтық хабар таратудан толығымен цифрлық жүйеге көшуіміз керек. Спутник желісі арқылы теледидар көретін жерлестеріміз де көбейеді. Отандық сериалдардың саны артады. Осы жұмысқа барлық мемлекет және жекеменшік арналар атсалысады. Бұның барлығы мықты дәстүрмен бері кіргеннің арқасы деп білемін. Қазақстан ұлттық арнасы қазақ теледидарының қара шаңырағы. 2011 жылы елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасымен Қазақстан арнасы 100% қазақ тілінде хабар тарата бастады. Ұлттық деген сөздің өзі телеарнаның бар болмысын айқындап тұр. Бүгінде әлем өзгеруде. Еліміз сол әлемде болып жатқан өзгерістен бірге алға жылжуда. Бұл өзгерістерге телевизия әркез дайын болып, қоғамның болашақтағы дамуын болжай білу керек. Өйткені кез келген қоғамдағы телеарна сол қоғамның тынысы, өмірдің айнасы. Біз бүгінгі ұрпаққа бүгін қандай дүние көрсетсек, ертең сондай қоғам қалыптасар. Сондықтан телевизия жаңа қоғамдық құндылықтарды зор талғамды қалыптастыруға қызмет етіп, интеллектуалды ұрпақтың өсуіне ықпал жасауы керек. Біз елдегі мемлекетіміздің киелі атауын иеленген бірден бір жалғыз ұжымбыз. Ол бізге ерекше мақтаныш сезімін ұялатады және үлкен жауапкершілік жүктейді. Қазақстан телеарнасының жаңа форматына, өзгерген жаңарған үлгісіне баға берер талғампаз көрермен ол өздеріңіз. Қайырлы күн, құрметті қонақтар, ел ағалары. Армысыздар арнамыздың ардақты ардагерлері, әріптестер. Отандық телевизияның алғашқы қарлығашы, Қазақстан телеарнасы қалың жұртқа ұлттық арна атауымен танымал. Шындығында да ұлттық арнамыз 60 жылдық тарихында қазақ халқына қатысты небір түйткілді мәселелерді алғаш болып көтеретін ұлт жалаугері болып келеді. Рухани жаңғырудың маңызды бағыттарын халық жадына жеткізуде маңызды істер атқарып отыр. Ендіше ұлттық реңк, бай мазмұн, соны формат, жаңа тыныспен жұмысын бастап кеткен ұлттық арнадағы жаңа маусымының таныстырылымына қош келдіңіздер. Алғашқы сөз Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясы аймақтық хабар таратуды дамыту дирекциясының бөлім басшысы Иманбай Жұбаевқа беріледі. Құрметті қонақтар, құрметті жерлестер, Қазақстан телерадио корпорациясы біздің еліміздегі ең ірі медиа құрылым. Қазір оның құрымында 4 республикалық телевидение, 4 радио, 26 интернет сайттар бар, және 14 аймақтық арналар бар. Міне осы маусымнан бастап, біздің қара шаңырақ ұлттық арнасы өзінің жаңа атауымен өткізген болатын. Сөйтіп, жаңа маусымда жаңа жобалармен, жаңа мазмұнмен, жаңа латиппен және жаңа дизайнмен эфирге шығып жатыр. Міне осы дәстүрмен біздің облыстардағы 14 аймақтық арналардың өзінің маусымдарын өткізіп жатыр. Міне солардың бірі біздің Маңғыстау арнасы. Өзінің тарихын 1970 жылдан басталатын
Маңғыстау арнасы, бұрынғы қазіргі Қазақстан Ақтау арнасы, міне бүгінен бастап ресми Маңғыстау арнасы деп аталады. Латын қарпымен. Осы корпорацияға жалпы Ерлан Тынбайұлы Қарин келгелі бері, осыған байланысты жалпы мынау атауларды атау туралы, өзгерту туралы әңгіме болған. Мәселен, Орал, олар қазір Ақжайық деп аталады, Павлодар мысалы, Ертіс, Өскемен, Алтай, Петропавловскі, Қызылжар деген сияқты еліміздің, халқымыздың жалпы атаулары аталып жатыр. Бұл да жақсылық нәрсенің нышаны. Мұның барлығы елбасының рухани жаңғыру бағдарламасына байланысты себеп болып отыр. Жалпы қазіргі сіздердің арналарыңызда мен есебім бойынша жаңа маусымда 8-дің 3-інде жаңа жобалар бар. Олар қазір ұжым қазір жұмыс жасап жатыр. Сондықтан бізге айтарым, енді жаңа жобалар көп болсын деген айтқым келеді. Жаңа басшы бар, жаңа коллектив бар, жаңа ұжым бар. Сондықтан сіздерге шамашылық табыс тілеймін. Жаңа атауларыңыз құтты болсын. Барлықтарыңызға тілектесім. Рахмет. Қазақ биі орындайтын жорға би ансамблі. Сіздердің қошеметтеріңізбен. Көп естігеннен бір көрген артық. Ендеше Қазақстан телерадио корпорациясы туралы инфографикалық бейнебаянды тамашалауды ұсынамыз. Қазақ телевизиясының тарихы. Бұл Қазақстан корпорациясының тарихы. Корпорация өзінің қалыптасуында бай тарихқа ие. Және Қазақстан тележурналистикасының
үздік дәстүрін мұра етіп келеді. 1958 жылы 8 наурызда Қазақ телевизиясы тұңғыш рет эфирге шықты. Осы айтулы сәттен бастап, Қазақстан телеарнасы елімізде орын алған барлық маңызды оқиғалардың куәсі болуда. Корпорация отандық және халықаралық премияларға ие болу бойынша еліміздің медиа нарығында көш бастап тұр. Қазақстан корпорациясы құрамына 3 республикалық және 14 аймақтық телеарна, сонымен бірге 4 радио мен 36 интернет сайт кіретін еліміздегі ең ірі медиа құрылым. Қазақстан мемлекетіміздің ақпараттық саясатын жүзеге асыратын ұлттық телеарна. Ол тәулігіне 20 сағат толықтай қазақ тілінде әр түрлі сала мен тақырыпта хабар таратады. Телеарнаның техникалық әлеуеті республика аумағын 100%-ға жуық. Көршілес Ресей, Қырғызстан, Өзбекстан, Түркменстан, Қытай және Моңғолияның шекаралас өңірлерін эфирмен қамтуға мүмкіндік беріп отыр. Телеарнаның кеңінен тараған ауқымды филиалдық желісі бар. Оның әр қайсысы өзіндік ерекше контенттерін жасап шығаруда. Корпорация құрамына Қазақстандағы тұңғыш спорттық телеарна да кіреді. Қаз спорт эфирге 2013 жылдың 1 шілдесінен шыға бастады. Арнаның негізгі мақсаты – отандық спортшылардың қатысуымен елімізде және шет елдерде өтетін спорт додаларынан хабар тарату. Бұдан басқа телеарна ең қызықты спорт жарыстарын да көрсетеді. Қаз спорт Рио-де-Жанейродағы олимпиадада ойындардың ашылуынан бастап жабылуы салтанатына дейін трансляциялар жүргізді. 4 жыл ішінде Қазспорт телеарнасы қомақты нәтижелерге қол жеткізіп отыр. Кішкентай көрермендерімізге Балапан балалар телеарнасы қызмет көрсетуде. Телеарна балаларға оқу танымдық, спорттық, отбасылық, ойын-сауықтық, интеллектуалдық және ағартушылық бағдарламалар ұсынады. Әр бағдарламаны даярлауға білікті педагогтар мен психологтар тартылып, ата-аналардың да ой-пікірлері ескеріліп келеді. Еліміздің барлық аймақтарында корпорацияның 2000-нан астам өз істерінің қас шеберлері жемісті еңбек етуде. Қазақстан корпорациясын елдің медиа нарығындағы негізгі мамандар ұстаханасы деп айталамыз. Корпорация әлемдік стандарттарға сай эфир жүргізуге зор мүмкіндік беретін заманауи құрылғылармен толықтай жабдықталған. Ауқымды іс-шаралардан хабар тарату үшін корпорация елдің кез келген нүктесінен тікелей қосылым ұйымдастыра алады. Тарихта тұңғыш рет корпорация Астанадағы Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесінің ресми хост-бродкастері болды. Телеарна елмен бірге өзгеруде. 2016 жылы елбасы Нұрсұлтан Назарбаев корпорация дамуының жаңа кезегіне бағдар берді. Корпорация рухани жаңғыру ұлттық өзін-өзі тану тұжырымдамасы негізінде барлық медиа активтерінде жаңару кезеңі басталды. Контенттік саясат түбегейлі өзгертілді. Осы сәттен Қазақстан корпорациясының халықаралық брендін қалыптастыру жолындағы жаңа кезеңінің есебі бастау алады. Кино көрсетілімнің жаңа саясаты отандық киностудияларды қолдауға бағытталған. Шетелдік кинотуындыларды көрсетуде басымдылық халықаралық киностудиялардың үздік фильмдеріне беріледі. Ал сериал өндірісінің сапасы халықаралық стандарттарға дейін көтерілді. Бүгінде корпорацияның сериалдарына көрші елдердің телеарналары қызығушылық танытып, сатып алуда. «Мен қазақпын», «Екус» деректі фильмі сияқты ұлттық маңызы бар бірқатар жаңа халықаралық жобалар іске қосылды. Аудиториясы 100 миллион көрермен құрайтын «Silkway Star» халықаралық мега жобасын шығару жоспарлануда. Моңғолия, Жапония, Әзербайжан, Өзбекстан телекорпорацияларымен әріптестік жөніндегі келісімге қол қою да көзделуде. Ресей, Моңғолия, Қытай, Қырғызстан, Әзербайжан, Түркия және басқа да әртүрлі елдердің қатысуымен ірі жобаларды жүзеге асыру жоспарланып отыр. Менің Қазақстаным. Ал жаңа маусымда Қазақстан ұлттық арнасы өз көрермендерін қандай жаңа жобалармен, қандай бәсекеге қабілетті теле өнімдермен қуантпақ? Экранға назар аударайық. Осы күзде ұлттық арна өз көрерменін жаңа жобалармен қуантады.
төл өнерімізбен ұлттық эстраданы ұлықтайтын «Мен қазақпын». Silk Star, Хит Қазақстан, Сазгер. Отанымыздың көрікті жерлермен таныстыратын ел ішінде. 24 сағат табиғат құшағында. Киелі Қазақстан, Олы Дала ұлағаты. Өткеннің ақтаңдақ беттерінен сыр шертетін алаштың аманаты. Түрлі кәсіптің қырымен сырына қанық қылатын үміткер. Сонымен қатар көпшіліктің көңілінен шыққан ақпараттық саяси. Сонымен ұлттық арнада басты ақпаратын ұсынады. Бұл бүгінгі басты тақырып. Танымдық, әлеуметтік, рухани, ойын-сауықтық бағдарламалар жалғасын табады. Халық мүддесі үшін жұмыс жасау ұлттық арнаның басты ұстанымдарының бірі. Бұл менің Қазақстаным. Телевизия қоғамның айнасы, қоғамдық пікірдің қозғаушы күші. Өңірлік телеарнамыз 47 жыл бойы өлкенің қоғамдық саяси, мәдени әлеуметтік өміріне белсене араласып, мемлекеттік ақпарат саясатын жүзеге асыруға атсалысып келеді. Осы орайда арнаға көрсетіп отырған қолдау көмегі үшін облыс басшылығына ризашылығымызды білдіреміз. Сөз кезегі Маңғыстау облыстық ішкі саясат басқармасының басшысы Құрманбек Жұмағалиға беріледі. Қайырлы күн, құрметті. Мен әріптестер деп айтсам, мен артық емес шығар. Біріншіден Қазақстан ұлттық арнасының өңірлердің, оның ішінде Маңғыстау өңірінің, Қазақстан Ақтау ақпарат таратқан телеарнасының Маңғыстау болып өзгеруімен шын жүректен құттықтаймын. Екіншіден, мына жаңа маусым деген дүние, ол өткенге ой жүгіртіп, өткен жылы не істедік, қандай жетістіктерге жеттік, биыл қандай бір ел таңғаларлықтай, қандай жоба жасаймыз деп, жаңа маусымға көшкендеріңіз тағы да құтты болсын. Ұлттық арна мен үшін бөтен емес, мен ұлттық арнада екі рет кетіп, екі рет келген азаматпын. Өздеріңіз сияқты ұлттық арнада штатив тасып, немесе теле жүргізуші болып, талай-талай қызмет атқардық. Мен онымен қуанам, онымен мақтанам. Қазақтың ұлттық арнасы жаңа видеороликте айтып жатыр ғой. Бұл қара шаңырақ, бұл телевидениялардың қара шаңырағы. Жаңа айтып жатыр, біздің жаңа 4 радиостанциямыз бар, қаншама интернет байланысымыз бар, қаншама жаңа балапан, қазспорт сияқты телеарналарымыз бар деп. Ол олай болғанымен де, ол хабар агенттігінің, ол басқа да арналарда жұмыс істеп жүрген журналистердің қара шаңырағы болып есептеледі. Сондықтан да бүгінгі мерекелеріңіз құтты болсын. Ұлттық арна әрқашанда елбасының саясатын ең бірінші жүзеге асыратын арна. Себебі міне латын әрпінің өзін көріп отырмыз. Қазір ешқандай арна әлі көшкен жоқ, бірақ ұлттық арна бүгін бірінші болып өткенде ол ой тасталғаннан бастап Ерлан Тынымбайұлы Қазақстан ұлттық арнасын Қазақстан деп латын әрпіне көшірді. Мінекей енді өңірлерді атын ауыстырып жатыр. Жаңа телесериалдар туралы айтып жатырмыз. Тарихта ең бірінші отандық телесериалдарға көңіл бөліп, өзге түрік болсын, қытай болсын сериалдардан 100% бас тартпаса да, ұлттық отандық телесериалдарға көңіл бөлу бастаған ұлттық арна екенін білеміз. Оның ішінде жаңағы біз істеп жүрген кезде «Қара шаңырақ» деген телесериал көрерменге жол тартты. Дәл сол кезде, сол тарихи сәтте мен де сол қасында болдым. Сол кезде түрік бауырларымыз келіп, мына «Қара шаңырақ» сериалын біз сатып алсақ, біздің елде осыны көрсетсек деген сондай бір ниетпен келген болатын. Сондай сияқты ұлттық арнада талай-талай отандық телесериалдардың жүзеге асып, көрерменге жол тартқан дүниелерін өзге мемлекеттерде сатып алып жатқанын көз көрді. Сондықтан да құрметті әріптестер, тек қана алға, тек қана әрбір қазақтың отбасында Қазақстан ұлттық арнасы қосулы болсын. Рахмет. Рахмет.
Жаңа маусым шеңберінде Қазақстан ұлттық арнасы рухани жаңғыру бағдарламасын іске асыру бойынша елеулі істер атқарып үлгерді. Солардың арасындағы өрісі кең. Өшкенімізді жандырған нағыз халықтық бағдарлама «Мен қазақпын» халықаралық мега жобасы. Осы жобаның ақтық сынына үш бірдей жерлесіміздің алқынбай жеткенін мақтанышпен айталамыз. Солардың бірі бірнеше өнер байқауларының жеңімпазы. Жыршы термеші Оспан Құлсымақты ортаға шақырайық. Хай, және бір мысал айтайын. Жігіт болсаң асыл бол, қашырма құрбы теңінді. Маңдайыңа мал бітсің, әй, санама бейік өзіңді. Мүшкілменен ғарыптыр, қасыңа келіп сұраса, үйретіңіз әдепті, ей, және бір мысал айтайын. Ақындықтың белгісі, тереңнен жауап шығарған, ей, батырлықтың ай белгісі, топты бастап туалған, ер жігіттің белгісі, ер жігіттің белгісі, ей, халқының басын құраған, сұлулықтың белгісі, көзге түссе ұрғалған, өте шығар басыңдан, ей, баян жоқ бұл жалған, айда, ей, айда, ей, айда, ей, айда, ей. Айтайын, бай болдым деп ай мақтанба, бай болдым деп ай мақтансаң, ей, байлығың бірақ шұттылар. Батырмын деп ай мақтанба, батырмын деп ай мақтансаң, ей, ажалың жалғыз ай оқ болар, ей, жамандасаң ай көбіңді ай, жүрісің бір күн ай шет болар. Мұныңның бәрін ай қоймасаң, бастан да бағың ай тайған күн, қолтығыңдай сүйейтін, ей, қатарда құрбы жоқ болар. Және бір мысал ай айтайын, шамағаттай шамандап, шақсыны қайдан ай табарсың, ей, тен құрбын ай жамандап, ей, тереңді қайдан ай табарсың, ей, ағайындай жамандап, адасып бір күн ай қаларсың, ата-анаңдай налытсаң, бармағың тісте бай шанарсың, осы тұрған ай әлеумет, осылайша сөйлесем, ей, шөлдегенде мерің қанарсың, айда, ей, айда, ей, айда, ей, айда, ей. Теле радио корпорациясы жүргізген ребрендинг нәтижесінде 14 облыстағы аймақтық арнаның да атауы өзгерді. Өр өлкеміздің өз дидары Қазақстан Ақтау телеарнасы Маңғыстау деген тарихи атауын қайтадан иеленді. Бұл хабар қазір сүйіншілетіп, өңірдің, елдің түкпір-түкпіріне тарап жатыр. Ендеше Түбектің төл арнасындағы жаңа маусым туралы бейнероликке назар аударыңыздар. Қазақстан телерадио корпорациясының Маңғыстау облысындағы филиалы, аймақта теңдесі жоқ ірі медиа құрылым, құрамына телеарна, радио және Жаңаөзен қаласындағы өкілдік кіреді. Бұл медиа индустрия әлеміндегі озық технологияларды пайдаланып, заманауи трендтерге сай қызмет ету мақсатын ұстанатын кәсіби ұжым. Биылғы жаңа маусым өр өлкенің өз дидары үшін өзгеше леп әкелді. Рухани жаңғырудың үлгісін іс жүзінде көрсете бастаған корпорацияның шешімімен арнаның атауы өзгерді. Маңғыстау,
Бұл атау аймақтың бастар насыретіндегі мәртебесін айқындай түсті. Жеті жұртқа қоныс болған қасиетті Маңғыстау. Бүгін тәуелсіз Қазақстанның алдыңғы қатарлы дамушы облысы. Ал әр жаңырақта қазір Маңғыстау арнасы сөйлеп тұр. Алдыменен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына тоқталып өтсек. Армысыз көрермен? Маңғыстау арнасында. Жаңа жобаны көрермен назарына ұсынады. Бізбен бірге болыңыздар. Маңғыстау. Ақпарат айдынында 47 жылдық тарихы бар телеарна. Тәулігіне 14 сағат хабар таратады. Облыс аумағын 100% қамтып отыр. Отандық спутник желісі арқылы өзге өңірлер мен іргелес мемлекеттерде көре алады. Эфирдің 71% өз өнімі, 30-дан астам хабар шығарады. Оның 85% қазақ тілінде. Заман талабына сай интернет ресурстарын да ұтымды пайдаланып отыр. Телеарна көрсетілімі кез келген уақытта, кез келген жерде көрермен үшін қол жетімді. Осылайша жеделдікпен таралым кеңістігі кеңейіп келеді. Қазірдің өзінде апта сайын 20 мыңнан астам адам арна өнімін интернет арқылы көреді. Төл арна өнімі әртүрлі аудиторияға арналған. Қашанда көрерменнің көңілінен шығуға, оң әсер етуге тырысады. Жылдан жылға дамып, түрленіп отырады. Биылғы жаңа маусымда да дәл солай. Шежіремізді саралап, ұмытылып бара жатқан жәдігерлерді жаңғырту, аңыз бен ақиқаттың ара жігін ажырату, әбіштің пәлсапасын ұғыну, туған түбектің таңғажайыптарын таныту, бір сөзбен айтқанда, өткеннің сарқыншақтарын теріп, рухани құндылықтарымыздың жұрнағы болу арнаның басты ұстанымы. Көрерменге жол тартқан жаңа хабарлар. Алтын қазық, дананы да, дараны да түлеткен әр ауылдың өзіне тән ерекшеліктері мен тарихынан сыр шертеді. Қазақтың дастарханы, сахараның сатылмайтын сүрімен, ғасыр аунаса да өзгермейтін дәмін қайта оралтады. Әбіш әлемі, дүниеге Әбіштің көзімен барлай қарап, даналықтың түбірін даланың бүгіні мен ертеңін салыстыра сараптайды. Талқылайық. Маңғыстау спортының көкжиегін кеңейту мақсатында осы саладағы келелі мәселелердің басын ашып, ой талқыға шақырады. Әулет. Белгілі бір салада шаңырағымен династия қалыптастырып үлгерген үлгілі отбасыларды елге танытады. Мемлекеттік қызмет хабаршысы. Кәсіби мемлекеттік аппаратты құрайтын тәжірибелі мамандарды таныстырып, жастарды сол қатардан көрінуге ынталандырады. 100 жоба. Маңғыстаудың бизнес әлеміндегі жобаларды көрсете отырып, кәсіп бастаудың жолдарын түсіндіреді. Стратегия. Мемлекеттік және өңірлік бағдарламаларды насихаттап, тиімді тұстарына тоқталады. Осы және өзге де жобалар жаңа маусымда. Өз телеарнаңа жанкүйер бол көрермен. Біз сізбен мақтанамыз. Сөз кезегі арнамыздағы арнамыздың жаңа маусымында жарық көрген мемлекеттік қызметші хабаршысы бағдарламасын бірлесе дайындап отырған Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі Маңғыстау облысы департаментінің басшысы әдеп кеңесінің төрайымы Жанназарова Нұргүл Алмас қызын ортаға шақырамыз. Маңғыстау арнасының ұжымы, құрметті жерлестер, журналистер қауымы, бүгінгі мерекелеріңіз құтты болсын. Бірінші. Жаңа нәрсенің бәрі де жақсы. Соның ішінде әсіресе мына түбегіміздің төл арнасы деп өздеріңіз жар салып жүрген бүгінгі арнаның жаңа маусымы, маусым ашар мерекесі ұзағынан болсын, құтты болсын. Іші, мағынасы, мәні өте құнды дүниелермен толыққан осынау бағдарламаларды алдағы уақытта біздің өңірде, республикамыздың өзге өңірлері де бірге тамсанып, таң қалып қарай берсін. Ол сіздердің еңбектеріңіздің жеңісі деп білетін боламыз. Мемлекеттік қызмет саласы елдің қай дамуына болса да өз үлесін қосып жүрген үлкен орны бар, маңызы бар. Еліміздің саяси бағыттарының барлығына басқару жасайтын органдардың жүйесін қалыптастырады. Міне осы салада
сіздермен бірлесіп, біздер елдегі осы Маңғыстау өңіріндегі мемлекеттік қызметтің қалай дамып жатқандығын, мемлекеттік қызметтің болашақ жастарын, жастар тарту мақсатында және мемлекеттік қызметтің озық үлгілі қызметкерлерін халыққа таныстыру, сонымен қатар мынау тұрғындармен тікелей тығыз байланыста жұмыс жасап, олардың мемлекеттік қызметке, мемлекеттік билікке деген сенімін сондай осы сіздердің көмектеріңізбен арттыру мақсатында жаңа жоба бастадық. Сол жобаны жүзеге асуына үлкен үлесін қосқан телеарнаның басшылығына көптен көп рахмет айтамыз. Және бұл жоба орталық аппараттарыңыздан келіп отырған басшыларыңыз біліп отырған шығар, республикада аналогы жоқ, тек қана біздің өңірдегі, ол біздің департаменттің идеясы болатын. Сондықтан жаңа жобамыз құтты болсын, жаңалықтарыңыз көбейсін, жаңалықтың жақсылықтың жаршысы болатын, жаңа Маңғыстау телеарнасының ғұмыры ұзақ, өмірі баянды болсын. Көп рахмет. Рахмет. Сөз Қазақстан Республикалық телерадиокорпорациясы акционерлік қоғамы Маңғыстау облыстық филиалының директоры Бимағанбет Әнуарбек Қосымұлына беріледі. Ассалауму алейкум, қадірлі ағайын, қымбатты көрермен, тілекші, ел жұрт, жерлестер, отандастар. Мынау бүгін біздің қара шаңырақ деп айтуға болады. Өйткені 70-ші жылдары іргесі қаланған кезгелген қазақтың отбасының да қазір үлкен шаңыраққа айналатындай мезгілі болды. Біздің де осы телеарна көптеген басшылар қызмет етіп, о баста іргесін қалап, шаңырағын тіктеген сондай бір үлкен қара шаңырақ ұжым. Осы 47 жылдың ішінде телеарна жалпы осы тәуелсіз мемлекетіміздің, оның ішінде өлкенің дамуы, халқымыздың, қоғамның тынысын осы елмен жұртпен бірге көрсетуге, насихаттауға өз үлесін қосып келді және қосада бермек. Жаңа маусым туралы тоқталып айтудың қажеттілігі жоқ деп ойлаймын, өйткені бәрін көрдіңіздер қандай жұмыстар жасалып жатқандығын. Біздікі бізге дейінгі жасалған жұмыстарды жаңғырту, бізге дейінгі жасалған еңбекті жоққа шығару емес, керісінше жаңғырту шама келсе, қолдан келгенше одан ары қарай заман талабына сай, қоғамның талабына сай, сұранысына, көрерменнің талғамына сай дүниелер жасауға тырысу. Ол бұл жолда осы азғантай ғана ұжымымызбенен қолымыздан келгенше қызмет ететін боламыз. Және де осы жаңа маусым ашар шарамызға анау біздің үлкен қазақ телевизиясының қара шаңырағы Қазақстан телерадиокорпорациясы атынан келіп отырған Иманбай Жұбаев ағамызға және осы бүгінгі Маңғыстау филиалы таңсық емес, өйткені өзі де басшылық қылып осы жерде қызмет етіп кеткен. Одан кейінгі жаңағы бізге өңірдің осы жасалып жатқан жұмыстардың барлығына ылғи да қолдау білдіріп жүрген біздің мынау өңір басшылығы Ералы Лұқпанұлы Тоғжанов бастаған осы мына облыс әкімдігі, оның ішінде мемлекеттік ақпарат саясатына бізге тапсырыс беріп, осындай үлкен жұмыстарымыздың жасалуына, атқарылуына жағдай туғызып отырған біздің ішкі саясат басқармасы Құрманбек Жұмағали бастаған. Және жаңа өздеріңіздің алдарыңызда тілегін айтып кетті Нұргүл Алмасқызы, шындығында да мынау мемлекеттік хабаршы жобасы басқа өңірлерде әлі қолға алынбаған екен, соны бірінші болып бастағанымызға қуанамыз. Бұдан да басқа біздің эфирімізде кейбір осы жаңағы өңірлермен енді салыстыру жарысу бәсеке байрағы емес, бірақ жаңағындай бір ерекшеліктері бар дүниелеріміз бар екені рас. Жаңағы мана роликте көрсетілген талқылайық жобасы, ол да спорттық аналитикалық, спорт сараптамалық бағдарлама өңірлердегі сирек кездесіп жатады. Одан кейін біздің тек қана алдарыңыздағы ұсынған дүниелер емес, маусым мұнымен тоқтамайды. Жыл аяғына дейін әлі талай жаңа жобаларымыз дайындалып қолға алынған, әлі эфирге ұсынылмаған дүниелеріміз бар. Оның ішінде биылғы мынау рухани жаңғыру
елбасының бағдарламалық мақаласынан кейінгі туындаған көптеген мақсаттар, үлкен дүниелер бар. Бұл бізге телеарнамызға тікелей қатысты. Жаңағы өздеріңіз көрген алтын қазық жобасы, бұдан да басқа көптеген әбіш әлемі болсын, одан да басқа көптеген жаңағы құнды дерек, тағы да басқа да үлкен дүниелер ойластырып отырған жобаларымыз бар. Уақыт төреші. Мұның барлығы да осы елдің рухани жаңғыру, қоғам санасын өзгерту, барынша осы тәуелсіз Қазақстанның әр азаматының рухын асқақтатып, өзінің ел халқына, жұртына деген сүйіспеншілігін, махаббатын оятатын дүниелер жасауға тырысу. Бізден болғай, төрлеріңізде төлеріне қосулы болсын ағайын, тілекші көрермен болу сіздерден болғай. Көп рахмет. Рахмет. Жүрек назаны орындайтын ақпарат саласының үздігі Маңғыстау телеарнасының тақырыптық бөлімінің шеф-редакторы Маржан Төкенқызы және Мұрат Үскінбаев атындағы Маңғыстау облыстық филармониясының әншісі Асанәлі Көшеров. Қуанышым менің әні. Орындайтындар Маңғыстау телеарнасының бас инженері Сапарбай Нарымбетов және
Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Мұрат Үскінбаев атындағы облыстық филармониясының әншісі Нұрияш Оспанова. Шигер хайнап, олдарында жағады.
Маңғыстау телеарнасы жаңа маусымда өз көрермендерін көптеген жаңашыл заманауи мазмұны мен мағынасы сай келетін дүниелермен қуантуға асық. Олардың бір сыпырасы көрерменнің көз айымына айналып тәлгерді. Төл арнамыз қай арнаменде терезесі тең арна болуға әзір. Маңғыстау телеарнасы қосулы болсын ағайын. Эфирде жүздескенше.